мемлекет басшысы солтүстік қазақстан облысының әкімі құмар ақсақаловты қабылдады қасым жомарт тоқаевқа өңір басшысы аймақтың даму жөнінде атап айтқанда ауыл шаруашылығының дамуы жылыту маусымына дайындық және инвестициялық жобаларды жүзеге асыру жөнінде баяндады құмар ақсақаловтың айтуынша өңірде күзгі егін науқаны басталды биыл бидайдың әр гектарынан шамамен 16 алты центнерден өнім алынады деген болжам бар облыста жүз жетпіс мың тонна минералды тыңайтқыш енгізілмек өңір басшысы бұл көрсеткіш бойынша республикада солтүстік қазақстан облысы көшбасында басында тұрғанын жеткізді аграрлық секторға 180 миллиард теңге инвестиция тартылды солтүстік қазақстан облысында құны 76 миллиард теңге болатын 31 бір жоба жүзеге асырылып жатқаны айтылды сонымен қатар ауыл шаруашылығына 2400 техникалынған техника алынған қазір аймақта он сүт фермасы үш құс фабрикасы жылыжай кешені және май экстракциялау зауыты салынып жатыр өңірде сүт өндірісі жиырма алты пайызға өскен президентке өнеркәсіп саласындағы жобалар туралы да айтылды кірпіш зауыты мен темір бетон бұйымдары кәсіпорны ірімшік шығаратын зауыт ашылды қағаз өнімдерін шығаратын фабрика мен автоклавты газоблоктар кәсіпорны іске қосылмақ электр қалқанының жабдықтары және жеңіл темір құрылысысынды жобаларды іске асыру жоспарланған жаңа оқу жылында манаш қозбаев атындағы солтүстік қазақстан университетінде заманауи зертханалармен жабдықталған оқу зертханалық корпус ашылады әлемдегі үздік жүз жоғары оқу орындарының бірі аризона университетімен бірігіп қос дипломды білім алуға студенттерді қабылдау алғаш рет жүргізілді облыста биыл 401 мүн шаршы метр тұрғын үй пайдалануға беріледі аймақтағы жолдарды жөндеуге миллиард бұл қаржыға 663 жол келтірілмек Сонымен қатар елу бес ауылда су құбырын тарту жұмыстары жүргізіліп жатқаны туралы да айтылды қасым жомарт тоқаев егін жинау науқанын жоспарға сай өткізуді және облыстағы инвестициялық жобаларды жүзеге асыруды одан әрі жалғастыруды тапсырды